Räuber, wenn ich hatten das schon. Бұрын қайда істедіңіз? Бұрын мен 7-ші каналда істедім. Одан КТК-да істедім 10 жылдай уақыт. Астанада? Иә, Астанада. Жаңалықтарды. Осы YouTube жобаларға ауысып, мысалы басқа бір формат істеп көрейік деп дұрыс келгеніміз ғой. Көрдім нелеріңізді біраз. Кіммен болған неңізді көрдім? Апаймен. Оразгүл апай. Оразгүл апаймен болды. Сосын ана кімдер болды ғой? Аятжанмен кім болды? Ерғали болды. Аятжан келді. Мен подкастта. Соларды көрдім. Сосын Сапарбаев келді. Бердік пе? Иә. Оны көрген жоқ. Ертең Әшімбаевтан алғалы отырмын сенат төрағасына. Ертең сен болмысың мен. Мәуленнен бе? Дұрыс енді, сәтті болсын. Бұлай жаман емес сияқты нелеріңіз? Жоқ, жақсы. Бізде саяси, әлеуметтік құрамыз бар. Жастарымда нелер, әртүрлі жанрда дайындап жатырмыз да, тек бір ғана бағытпен кеттік. Сонда осы сіздердің осы бұл бір ең үлкен корпорация ма? Халқының мүддесі. Халқының? Ішінде неше осындай канал бар? Ішінде осымен 3 канал бар. 2 орысша қазақша сайт бар. Олардың бөлек бөлек 2 Instagram, YouTube каналы бар, Instagram-ы бар. Осы екі бөлек отдельно, бөлек. Осындай нелер YouTube каналдары бар, шу. Шу бар. Соның ішіндегі мына біздікі ең ірісі. Дұрыс, қазақша. Қазақша. Дұрыс. Қазір қазақ тілі ақшаның тіліне айналып келеді. Мә. Кім ойлаған е? Сөз жоқ. Бұрын барлық жерде доминант орыс болды. Иә, орыс болды. Қазір уже уақыт өзгерді. Қазір YouTube-қа салынған қазақша жаңалықтарды көп көреді. Сюжеттер көп көреді. Өйткені телевидение адамды кестеге, программаға байлап тастайды да, сен жетте көруің керек. Оны күтесің. Мынау телевидение смарт қолыңда. Кез келген уақытта аштың, кез келген уақытта қарадың, тоқтатып қойдың. Журналистердің өздері қазір ойнамай қалды. Иә, ауысып жатыр. Бірақ енді журналистерге сұраныс болады ғой, ақпарат қазір оны журналистердің қадірін газет, телевидение, YouTube бәрі тоқтатып тастағанда түсінеді да халық. Жаңалық таратпай болса жаңалық қайда деп. Қаңтардың кезінде сондай болды диспунция. Газет қазір өзі қазақ әдебиетінен болса газет шығамыз, шығама. Газет оқымайды ғой. Сосын адамдардың көбісі қазір ақпаратты 90% WhatsApp арқылы алады. Иә. Таратады білмейді. Қаңтар чатының өзі ақпарат таратушы чат.